Көппалалы аналар мен әкелер Самұрық қазына трансқорының грантына ие болып кәсіптерін ашты. Барлығы 35 ақмолалық табысты отбасы әлеуметтік жоба саясында сұранысқа ие мамандықтарды меңгерген. Олар бір ай бойы қаржылық және құқықтық сауаттылық бойынша трансформациялық шеберлік консультациялар мен тренингтерден өткен болатын. Оқу қорытындысы бойынша қатысушылардың барлығына қажетті жабдықтар сыйға берілді. Табысты отбасы әлеуметтік жоба саясында кәсіпкер атанғандардың бірі көкшетаулық Эльвира Мұқашева. Көпбалалы ана үйдегі ұл қыздарына сапалы, құнарлы әрі пайдалы тамақ беру мақсатында ірімшікті өзі жасауды қолға алған. Бастапқыда үй жағдайында бастаған келіншек бүгінде шағын ғимаратты жалға алып, үш адамды жұмысқа алыпты. Сұранысқа ие 20-дан аса ірімшік түрін жасап, қаладағы 10 мейрамхананы өз өнімімен қамтып отыр. Мен төртінші баламды дүниеге әкелген кезде ойлана бастадым, балаларды қалай тамақтандырсам болады, өйткені олар жиі ауыратын болатын. Сосын ойлана келе, олар өте ірімшікті жақсы көреді. Ірімшікті біз дүкеннен алатынбыз. Дүкенде бізге қандай сапада ірімшік алып жатқанымызды білмедік. Сол себепті мен үйде үй жағдайында отырып ірімшіктің түрлерін пісіре бастадым. Кейіннен жаңағы әлеуметтік желілерге жаңағы фото, видеолар салу арқылы өзім сияқты үйде отырған аналардан қызығушылық пайда бола бастады. Үй жағдайында күніне 100 литр сүт алып, өндіріп, үй жағдайында 20-дан астам түрін пісіріп өзім үйрендім. Ол итальяндық түрлер, бурата, моцарелла, халуми, рикотта деген сынды ірімшіктің түрлері. Кейіннен өзім сияқты аналар қызығушылық танытып, менен үйретіңізші деп мастер-класстар сұрай бастады. Эльвира бастаған кәсіп кеңейіп, өнімге деген сұраныс арта бастады. Көпбалалы бірнеше ананы жұмысқа алып, оларда ірімшік жасаудың қыр-сырын үйрене бастады. Өзімнің оқушыларым, көпбалалы аналар, 15 ата-ананы үй жағдайында ірімшіктің түрлерін пісіріп үйреттім. Өйткені бізге қазіргі заманда дұрыс тамақтану өте маңызды. Дұрыс тамақтану арқылы біз балаларымызды сау, дені сау, ойы таза бала өсіре аламыз. Соны жақсы түсінгендіктен осы жолды таңдадым. Кейіннен бұл қызығушылық өзімнің кәсібімді ашып, осы қаламызда ең бірінші қолдан пісіретін таза табиғи өзіміздің Ақмола облысынан шығатын сүттен сырдың түрлерін пісіріп сата бастадым. Қызығушылық танытқан кісілер ол ресторандар. Қазіргі таңда 10 шақты ресторан бізден сырдың әр түрінен алады. Және де біз өзіміздің жаңағы сырная лавкамызды центральный рынокта, Көкше маркетте өзіміздің орнымызды міне жұмыс бастағалы 3-4 айдың жүзі болды. Аталмыш жобаға Эльвира сияқты көпбалалы аналар, әкелер, жалғызбасылар, немесе ерекше баласы барлар және жастар қатысқан. Олардың арасында дәнекерлеуші, автомеханик, әлеуметтік желі менеджері, аспаздар мен сұлулық мамандары бар. Қатысушыларды құттықтаған Самұрық қазына транс әлеуметтік жобаларды дамыту қорының бас директоры Альфия Адиева жас кәсіпкерлердің арасында ер азаматтардың көп екендігін атап өтті. Самұрық қазынан өткіздірген осы отбасы программасымен оқыдық. Осы программа бойынша бір ай оқу болды, оның ішінде практика болды. Енді мен оқығаным автоэлектрика оқыдық. Қазіргі уақытта өзім механик болып жұмыс істеймін бір ТО-да. Ол жерде біз КамАЗ-дарды ремонт жасаймыз. Енді осы программа арқылы біз бұл оборудованияны алғаннан кейін бұл КамАЗ-дарда электроника бар. Қазіргі современный КамАЗ-дар болғаннан кейін ол. Сол себептен бұл өте керекті нәрсе. Біз, мен жұмысыма бұл өте керек нәрсе. Сол себептен мен бұнда оқыдым. Енді қазіргі беріп атқан оборудованиясы 500 мыңның маңайында тұратын оборудование. Енді қымбат оборудование, бір сөзбен айтқанда, енді өз күшімізбен алуға ол жетпегеннен кейін
қазіргі уақытта сомен жұмыс істейміз. Мен ойлайым, бұл оборудование маған көп көмек көрсетеді. Осы электричество жағынан анықтауға, сынған жерін анықтау үшін. Көп жылдан бері осы кәсіппен айналысамын. 95 жылда бері осында Көкшетау қаласында қамқор автосервис деген сервис болған, сонда істедім. Көп жылдан бері содан кейін өз кәсібімді аштым. Өз кішігірім мес туған бар. Сол оны енді ол ашқаныма бір 11 жылдай болып қалды енді өзіме жұмыс істеп жатқаныма. Оны сол өз кәсібімді ашқаныма өкінбеймін. Сол енді бала шаға үшін деп, өз семьям үшін деп еңбек етіп, мен сол осы кәсіпті істеп жүріп, осы табысты отбасы деген неге осы кәсіптік оқуға осы оқып сертификат алып отырмыз мінекей бүгін. Мен енді сварочный аппарат дейді, сваркалық жұмыстар арасында болады. Сол осыған қолым жетпей жүрген, осы керек деп ойлаймын, нағыз осы жұмыс бабымен. Кәсіпкерлердің бизнесіне қажет жабдықтар тегін берілді. Бұл әрине кәсіпкерлердің өзісін одан әрі дамуына септігін тигізері сөзсіз.